Kazakistan'da mektepterde oku jılının 34 aptalık merzimi kayta oraldı. Yendi oku jılı 25 mamırda ayaktılad. Bu turalı bilim beru salası hizmetkerlerinin Respublikalık Tamız Kengesinde vice-premier-minister Tamara Dysenova xabarladı. Bu yıl dastırlı muğalimder konferensi jaңа форматта өтті. Ақтөбе облысында педагогтар ауыл мектептерінің әлеуетін дамыту мәселесін талқылады. Өңірдегі үздік 6 мектеп 7 миллион теңгеден 15 миллион теңгеге дейін сомаға сертификаттар алды. Жыл сайынғы байқаудың жеңімпаздары арасында Әл-Фараби атындағы 21-ші мектеп гимназиясының педагогикалық ұжымы да бар. Бізде жыл сайын көптеген оқушылар алтын белгі алады, себебі бізде 3 немесе 4 11-ші класс мектепті аяқтайды жыл сайын. Мысалы, биылғы оқу жылындағы ұлттық бірыңғай тестілеу сыртқы бағалаудың көрсеткіші болып есептелетін болса, мұғалімдердің берген білімінің нәтижесінің биылғы оқу жылында 25 оқушы мемлекеттік грант иеленіп тұр. Биыл білім беру қызметкерлерінің республикалық конференциясы жаңа форматта өтуде. Ақтөбе еліміздің түкпір-түкпірінен 150 қонақты қабылдайды. Кездесу тақырыбы – ауыл мектептерінің әлеуетін дамыту. Бүгінгі таңда аймақтағы жалпы білім беретін мектептердің жартысынан көбі шағын жинақталған және ауылдық жерлерде орналасқан. Ауылдағы білім мәселесіне қатты көңіл бөліп жатыр. Оны көріп те жатырмыз. Жастар қазір ауылға көп барып жатыр. Білім саласы алдағы уақытта ауылдың мәселесін жақсы көтереді деп ойлаймын. Жаңа оқу жылында 428 мектеп өз есігін айқара ашады. 33 білім беру ұйымында күрделі жөндеу жүргізуге қазынадан шамамен 5 миллиард теңге бөлінген. Өңірде 22 мектеп салынуда. Оның 6-ауын жыл соңына дейін пайдалануға беру жоспарланып отыр. Өңіріміздегі мына 3 ауысымды және апатты мектептердің мәселелері кезең-кезегімен шешімін табуда. Сонымен қатар биылғы мына тамыз конференцияның ерекшелігі өңірден жан-жақтан басқа да облыстардан педагогтар келді. 150-ге тарта делегация. Жалпы білім беру саласын дамытуға 5 миллиард теңге бағытталады. Бұл ретте жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 20 жаңа мектеп бірыңғай стандарт бойынша салынады. Бұл қалада да, ауылдық жерлерде де дизайнымен жабдықталу жағынан бірдей заманауи мектептер болады. Өңір басшысы Ералы Тоғжанов мұғалімдерді тағайындаудың электрондық жүйесін енгізу және білім беру саласындағы мемлекеттік сатып алуды орталықтандыру туралы атап өтті. Осы онлайнның арқасында біздің балаларымыз білікті, үздік мұғалімдерден сапалы білім алды. Ал мұғалімдер тәжірибе жинады десем артық емес, өздеріңіз жақсы білесіздер, біз 36 білімді мұғалімдердің ішінен білімдерін таңдап алған болатынбыз арнайы комиссия арқылы. Сол жоғарғы деңгейлі 36 мұғалім, жаңа мен айтқан пәндер бойынша қазір шағын мектептердің бәрінде сабақ беріп жатыр. Шағын жинақты мектептерді дамытуға қайырымдық жобасы аясында шамамен 4 миллиард теңге бөлінеді. Оның мақсаты шағын жинақты мектептерде цифрлық технологияларды енгізу арқылы білім беру сапасы мен оқыту тиімділігін арттыру, материалдық техникалық базаны нығайту және педагогтердің кәсіби дамуын жетілдіру. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Шағыппар, ТДК Ақыргек телеарнасы, Ақтөбеден.